Қазағым асыл байдалам қазанда асы қайнаған қызыл тілмен күйретіп қылышпен семсер қайраған қазыналы аймағым қонысын батыр жайлаған айы Қазақстан мақтаным қызықпа саған қайғала Қазағым жазылған сүрінбеген тұяғы өтсе де көп жыл ғасырдан тектілігін танисың тәтті күй әсем сазынан айы Қазақстан тұмарым байтағым байлық қазына Қазағым Қазақ келеді салтымен дәстүрімен шаңырағы ұғы басқұрымен қазақ келеді алғастап арнамысын арпалысып ақпарат тасқынымен. Таң сәріде өздеріңізге қазағым деп ұрандатып рух сыйлаған әншірқаған студиямыздың қонағы әнші Мәди Ахметқожа. Және халықтың қаласына бөлем жүрген күйші дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Ардақ Елеусіз. Студиямызда қонақта қош келдіңіздер. Мәди, сәл жақынырақ отырсаңыз болады. Енді негізі Мәдидің біраз әндерінің сөзінің авторы Ардақ сіз екеніңізді жақында ғана білдім. Негізі қалың көрермен де таңырқап, таңғалып жатыр. Шынымен күйші ретінде қолына домбырасын ұстаған азамат ретінде сізді көбінесе танысақ. Енді соңғы уақыттары әсіресе енді қалың көрерменнің жүрегінен орын тапқан хитке айналған әндер деп айтсақ болады, қателеспесем Меломен тобындағы Қайраттың қызғалдағымы бар, иә. Одан бөлек енді Мәдидің орындауындағы өмір туралы әнді енді бірде бір шырқамаған қазақ жоқ шығар. Енді осы ретте сұрағым келіп отырғаны, жалпы ақындық қасиетті қай уақытта сезіне бастадыңыз, сезе бастадыңыз? Сондай бойда өнер барын. Баршасына қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Студияға шақырғандарыңызға рахмет біріншіден. Енді ақындық жағына келер болсақ, жалпы өнерге келгеніме біраз жыл болды, 6 жастан бастап өнердемін. Бірақ дегенмен ең алғашқы жаңағыдай өлең жазып, енді ол кезде өлең деуге келмейді, енді тақпақ дейміз ғой, кішкентай оқып жүрген кезімде жаза бастадым. Ол енді қаннан берілген қасиет пе деп ойлаймын. Себебі менің әкем жағы да, анам жағы да барлығы өлең шығарған. Менің түп нағашым барлығы журналистер, редакцияда істеген ағаларым, түп нағашыларым, Мерхан Ақдәулетұлы дейтін, қазір Ақтөбеде үлкен нағашымыз бар. Солардан дарыса керек, бірақ мен өзімді жаңағы ақын ретінде ешқашан жарнамалап көрмеппін. Сұрағандарға жазатыным бар. Сол себепте біз білмей жүрдік қой, ә? Сол себепте білмей жүрген шығарсыздар, бірақ оған басқа да себептер бар. Ең бірінші, ең қызығы, алғашқы әнге сөз жазу Күләйім Қайырбаева деген әнші
бизбен катар окуган группаласыбыз болду. Бар казыр Астана каласында. Сол бир байкоого катышатын болуп, аяк асты ол кезде колледжде окуймуз деп жүрмүн. Аяк асты мен башка байкоодо поэзия номинациясы боюнча башка Көкчетөө каласында жүргөм. Сол кезде звондап артак болсо, сен өлөң чыгаратынды билем, бирок мен аңга жазып көрмөптүм. Мен байкоого катышайын деп жатыр эдим, соган сөз жазуу керек, башка бир кишилер жазамыз деп эт, болмой калып жатыр деп, сол мен аяк астынан сол бир 10-15 мүнөттүн ичинде чыктым дейм, сол билем. Сөйтүп ал экинчи орун алып, сөйтүп содан басталып кетти. Одан кийин агайынды жүгүнүсүптөргө, себепкер деп айтсам. Иә, агайынды жүгүнүсүптөргө жазылды. Одан кийин сөйтүп жанагы Музарт Лайф дейбиз кезинде чыгып жатты. Сол топтарга кашыктык, иә. Сол сөйтүп-сөйтүп келип, энди одан кийин эстейди го, баары бир-биринен сөйтүп, эстип, айтор бердекте болсо, мына элдин намысын коргаган биздин карындашыбыз бар. Карахат Башанова деген балалар Евровидениесине катышкан. Сол кезде сол кыздын аке тууралы әннин мәтинин мен жазган болатынмын. Хамит Чангалиев композитор. Жана де казыр осы улуттук арнада чыркалып жүргөн әр сенби сайын чыркалатын негизиле биздин алгачкы интросу дейбиз го. Соңда сөзүн мен жазган болатынмын. Бир сама әндер жазылды. Энди онун ичинде эрекше атап өтөтүнү осы Мәди бауырыбыздын орындайтын жалган өмүр ай. Жалган өмүр. Иә, бирок албетте ол әнге де көп сын пикирлер айтылады. Энди сын пикир кай кезде де болот го, себеби сол жаңагы мыңдан кейбир адамдар жазып жатты, осы әнді осы ән шыққан жаңағы ой елімізде жаңадай нәрселер көбейіп кетті, өлім көбейіп, бірақ бұл әннің негізі ешқандай бір өлімге қатысы жоқ. Бұл 2019 жылы шыққан ән. Ал бұл әннің таралғаны мына қаңтар оқиғасы кезінде ғой. Сәл ауыр сәтте тұспа тұс болып қалған. Иә, басқа біреулер монтаж жасап осы әнді қойып жіберген ғой, содан таралып кетті да. Бірақ дегенмен бұның бір халыққа айтып қойып жатқаным ғой, ешқандай бір өлім жағынан ешқандай хит болып кетуінің өзінің бір кейбір сәттері кері әсер тиіп қалады дейсіз. Иә, ол кері әсер тиіп қалады, бірақ дегенмен бұл жылататын емес, шұбататын ән болсын дегендей ниетпен жазылды. Иә, енді бұл жерде әнші мен әннің былайша айтқан кезде өз өзін табуы деп айтсақ болатын шығар. Енді бұл жерде мәдидің де өзіндік бір септігі бар ғой. Әрине, мәдидің орнына басқа біреу айтқанда мүмкін бұлай жарыққа шықпаса, иә, кең таралмайтын ба еді дегенде сұрақ туындайды. Енді негізі кеше сіз жайлы біршама ақпарат іздеп отырып, әлеуметтік желіде сіздің біршама өнеріңіз бар екен. Мен соны байқап қалдым. Домбырадан бөлек дәстүрлі ән, күрес, гимнастика, жүзу, үстел теннисі, бокс сынды үйірмелердің біразына қатыстым, бірақ тек домбыраны ғана тастап кете алмадым деп өзіңіздің жазғаныңыз бар екен. Осы егер домбыра болмаған жағдайда сізді күйші ретінде егер танымаған кезде біз кім ретінде танитын едік? Қай өнерді көбірек қолайтын едіңіз? Гимнастика ма, бокс па? Білмедім, енді барлығына бірдей екенім болды. Оқушы кезімде барлығына бірдей қатысып, енді домбырашы болмағанда білмеймін. Мүмкін композитор болып кетемін, может әнші болып кетемін. Тіпті бокстан олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимов ағамыз жаттықтырушыңыз болған екен. Иә, сол кезде олимпиададан келген жылдары Ақтөбеде өзінің бокс үйірмесін ашты. Сол кезде үйдің артында жаңағы бізде стадион бар, сонда жүгіріп жүретін, қасына келіп сонымен сол кезде көрген болатын. Сол себепті ардақтың әндерін сөзі нашар деп айтып жүрмеңіздер, абайлаңыздар. Енді мәди, өзіңізге де бір екі сұрақ қойып отырайық. Жалпы осы бір әнді мысалы ардақтан қалай алдыңыз? Өзі ұсынды ма, әлде сіз сұрап алдыңыз ба? Жалпы осы бір әнмен сіздің табысыңыз қалай орын алды? Ең бірінші ассалаумағалейкум баршаңызға, қайырлы таң қазақ елі. Енді бұл әнді қалай алғанда, негізі өзім қарағандымын ғой. Осы қарағандым мен Астананың екі ортасында концерттік сапармен жүрген кезде бір ағалардың себепкерімен, бір кісілердің, адамдардың себепкерімен осы әнді бұйырған маған осы жақта. Енді осы әнге үлес қосқан, себепкер болған барша адамдарға алғысымды айтамын. Бұл әнді ортада адам болды, посредник дейміз ғой. Ортада бір адамдар арқылы жеткен ән ғой, мәдиге де маған да.
Қалай сонда? Сіз басқа біреуге сат? Жоқ, ешқандай сату туралы бұл жерде мәселе жоқ. Маған өтініш түсті, осындай ән бар. Жаңағы бір кісілер, ол кісі композитор емес, композиторы Біржан Әлкеев деп Алматыда композитор. Соның әні дайын ән келді маған. Осындай ән мен кім орындайтынын да білмейтін. Біз бірақ орындаушыларға береміз деді. Менің міндетім жазу болды. Енді менің сол кездегі 19 жылғы ситуация дейміз ғой, сол кездегі менің көңіл күйім жалпы сондай болатын. Бір сәл қиыншылықтың кезеңінде жүрген уақыттарда сол ән тұспа-тұс келіп қалды да, менің шабытымды одан сайын оятып жіберіп, сол әнді жазған болатын. Мен бірақ кімге кеткен, нақты Мәди Ахметқожаға ма, я басқаға ма кеткенін білмеймін. Мен тек міндетім жазу, сол әнді жақсылап жазып беру болды. Сонымен жазылып кетті, одан кейін барып Мәди бауырымыз, оған Мәди бауырымызға жетіп, сонымен шырқап, Мәди екеуміз басында бір-бірімізді көрген жоқпыз, одан кейін. Иә, мен жаңағы Астана қаласында жүрген кезде осы дауыс жазу студиясында маған ұсынады осы әнді. Сол ағаларымыздың ұсынуымен осы ән бұйырған екен. Ән негізі өзімді іздеп тап десем де болады. Әйтеуір былайша айтқан кезде кім арқылы болса да осы бір әннің өзіңізге жетуінің бір өзінің бір миссиясы бар деп ойлаймын. Қаншама әннің былайша айтқан кезде жүрегінен орындапты. Енді негізі Ардақ Елеусізді біз күйші ретінде танимыз. Сол себепті енді сирегіңізді бүгін жаныңызға бірге ерте алып келгеннен кейін қалай, неге күмбірлетпеске өзіңізге қолқа салайық. Сіз қанып берейін, енді мына күйші деп айтқалы жатсыз ғой, домбырашы ғой жалпы, орындаушы дейміз. Мен енді былайғы күйлерді мен өзім Ақтөбе болғаннан кейін Қазанғап Тілепбергенұлының күйлерін сүйіп орындаймын. Және де менің ұстазым Еділ Басықараев 10 жыл тәлім берген осы жақтағы. Сол кісі де Қазанғап танушы, әйгілі Бақыт Басықараевтың ұлы. Бірақ дегенмен Қазанғаптың күйлерін барша бағдарламаларда орындап жүрмін. Оны әлеуметтік желілерде де таза дәстүрлі күйлерді орындап жүрмін ғой. Енді бұл жолы шамалы ерекше болсын деп мен өзімнің авторлық бір күйімді тартып кетсем. Бұл да бір сондай бір шерменде деп аталады. Шерменде енді өздеріңіз білесіздер, шер адамның шері бар. Әр адамның ішінде арманы бар, мақсаты бар. Сол арманды біреуге айтып жеткізу де қиын, немесе біреуден сұрауға да қиын, біреуге айтуға қысыласың, өзің іштей шерменде болып бір қысылып жүрген сәттерде шыққан туынды. Туынды десек те болады. Енді сол күйді қабыл алыңыздар. Thank you.
тамаша. Эми негизи, жалпы Казакта, атам заманнан бери осы муң-муңдап жоғын жоқтаған осы домбыра арқылы жеткізген ғой. Негизи осы бір домбыраға дәл осы бір қасіретті дүниелерді, ауыр дүниелерді бір жеткізудің бір миссиясы деп бір кейбір кезде ойланып қаласың, өйткені көңілді дүние орындалған кезде бәрі ондай бір әсерлі болмайтын сияқты. Домбырадағы осы адамның жай-күйі, ішіндегі барлық арпалысып жатқан дүниесінің барлығын осы домбыра арқылы жеткізген ғой. Менің сұрағым келіп отырғаны, жалпы шығармашылығыңызда, өзіңіздің қоржыныңызда көңілді негізі күйлер бар ма? Көңілді. Өйткені жаңа әннің сөздері де бәрі мұң болып жатыр. Көңілді көңілдер бар әрине. Жалпы тақырып болғасын енді Мәди Ахметқожа десе жалған өмір айтып сондай шамалы байланыста жүріп жатқанмын. Және де бұл күй шертпе бақты төкпе деп айтамыз. Сол шертпе бақты болғасын таңертең бой қызып тұрған жоқ, қолда шамалы жүрмей тұр, сол үшін бір көңіл тездетіп ойнап жіберуге ондай бір. Ол көңілдіні мен уәде етейін, сіздер қолдасаңыздар. Мен қазіргі осы 24-ші жылы жаңа бағыт алдым, жаңа бастама жасап көрейін деп жатырмын. Ол бастама мен келіншегімді домбырашы, Үмбет Тоғжан деген сол жұбайыммен бірге осы жылы дуэтпен шықсақ, концерттерге шығып көрсек, ұсыныстар болса деген сияқты мәселені қолға алып жатырмыз. Және де шығармаларды жазып жатырмыз, эстрадалық бағытта болсын, кәдімгі жанды дауыста болсын. Енді мына жалпы шерменде деген күй екі домбыраға жазылған. Сол осы шермендемен алғашқы дебюттейміз ғой. Концертіміз 25 ақпан күні Астана опера сахнасында орындалады. Оған би қойылып жатыр. Содан бастама алып, неге көрмеске, неге жұп домбырашылар Қазақстаннан шықпасқа, жұп домбырашылар бар, жоқ емес, бірақ сахнаға шығып жүрген, ойнап жүрген жұп домбырашылар жоқ. Соны шамалы действующий дейміз ғой, былай сахнаға шығатындай, көрерменге тарту ете алатындай сондай бір жаңа топ құрсақ деп жатырмыз. Неге әншілер ғана жұбайымен шығып сахнада өнер көрсету керек? Көрсетеді. Жоқ, көрсете берсін. Неге домбырашыларға шықпасқа дәл солай деген мәселе ғой. Тамаша, бастама сәтті болсын, сәттілік тілейміз. Сол кезде көңілді жаңағы айтқан міндетті күйлерді міндетті түрде осы жерде орындап береміз деп. Енді негізі қазір көпшіліктің арасында күй құдіретін түсінетіндер аз деген сияқты бір пікірлерді жиі естіп қаламыз. Ол қаншалықты бұл сөздің жаны бар негізі? Жоқ, күй құдіретін жалпы адам, кез келген адам жүрекпен тыңдайтын болса, немесе жеке бір өзі ізденіп қарайтын болса, барлығы да түсінеді деп ойлаймын. Себебі күйдің өзің айтып отырғандай, күйдің құдіреті шексіз ғой. Кезіндегі ата бабаларымыздан келе жатқан бұл дәстүр, бұл мұра тектен тек емес қой. Бұл деген қанында бар, ол сол адамның, жалпы қазақтың қанында бар дүние. Сол себепті оны түсінбей қалу деген мүмкін емес. Егер дұрыстап үңіліп қарайтын болса түсінеді ғой. Кезіген адам түсінеді. Қазір келе жатыр ғой сол заман. Қазір жаңағы әлеуметтік желілер бар, әрбір жерде домбыра тартып жатқандар аз емес. Тамаша, ендеше жаңа бастамаларыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта жұбайыңызбен жарқырап үлкен сахнаны бағындыра беріңіздер. Ал енді біз домбырашыдан күй сұраймыз, әншіден ән сұраймыз. Енді рұқсат болса, Мәди мырза, өзіңізге тағы да бір қолқа салайық. Екінші шырқалатын ән қандай? Жақсы, Қалай сүйдім деген жақында ғана жаңадан шыққан ән. Әнін жазған, әні мен сөзін жазған осындай болып тұрады екен, авторларын ұмытып қалдым. Жақында ғана шыққан өзі. Еске түспей қалды осындай. Мәдидің қате түсінсем, Қалай сүйдің деген, иә, орынбасар Құлжанбек. Бесіктен орынбасар әнін жазған, иә, сөзін жазған Айдын Құлжанбек деген бауырлар. Енді жақында ғана шыққаннан кейін авторын ұмытып қалдым. Мәдидің жақсы жері, авторының кез келген жерде айтып жүреді, әлеуметтік желіде белгілеп жүреді. Менің кейде бір шамданатын өзімнің нәрсем, соны кейбір әншілер істей алмай жатады кейде. Бүгін енді бірінші сұхбат ардағы ғана өзіміз. Тамаша, ендеше сахнаға шақырамыз өзіңізді. Мәди, мархабат. Мен көңілді сұрадым. Көңілден қазір болады дейсіз ғой. Ал, кеттік.
бақытыма балаушы едім саған қараушы едім сені шақытыма тағдырым деп санаушы едім маған қараушы едім менің жүрегімді соқтырғансың көк тұмансың көзбен ұқтырғансың сенде бақытыңа балағансың қарағансың уақыт санағансың күн болып атқан түн болып батқан сезімдерің сенің көзіңде мұң болмасын жанардан тауып сезімге қауып болған едің сенің жүрегіңде қорғасын сенің өзің менің сөзім бекер болмасын қалай қалай сүйдім тағдырыма балаушы едім өмірімнің бақ тұрағы сендеп санаушы едім менің көңілімнің асыл әні бір өзіңсің жүрек сен іздейді менің жүрегімнің айтар әні бір өзіңсің жүрек негіздейді күн болып атқан түн болып батқан сезімдерің сенің көзіңде мұң болмасын жанардан тауып сезімге қауып болған едің сенің жүрегіңде қорғасын сенің өзің менің сөзім бекер болмасын түн болып батқан сезімдерің сенің көзіңде мұң болмасын жанардан тауып сезімге қауып болған едің сенің жүрегіңде қорғасын күн болып атқан түн болып батқан сезімдерің сенің көзіңде мұң болмасын жанардан тауып сезімге қауып болған едің сенің жүрегің